Күн күткен халқымыздың асығып арман едай. Берекелі қазақ жері ел берекелі, дәстүрлерін жоғалтпаған қазағымның бұл ежелгі. Шілдехана бесік той, тұсаукесер сүндет той. Ай шіркін ай, құда түсіп сырға салу бет ажарым ай. Алты бақан аясында сұлу бойжеткен, қыз бозбала кең даланы әнімен етіп тербеткен. Ер жігітке жарасады озып шықса бәйгеден, қыз балаға жарасады алқа шашпау сәукеден. Жоғалмасын дәстүріміз, ұмытылмасын, ата баба көзіндей ғып сақтайық қазақ дәстүрін. Шілдехана бесік той, тұсаукесер сүндет той. Ай шіркін ай, құда түсіп сырға салу бет ажарым ай. Алты бақан аясында сұлу бойжеткен, қыз бозбала кең даланы әнімен етіп тербеткен. Ассалам деп бір шапалап қойыңыздаршы, қадірменді ағайындар. Мынау енді ары қарай өзімді толық таныстырмай жатып, бірде-бір тамада асаба той басқарып жатып айтқан екен да. Қадірменді ағайындар, мынау астан бәріңіз алып отырыңыздар, ауыздарыңыз непослушный жалқау болып кетеді. Ата-бабаларымыз немістерді қалай қырса, дәл солай асты қырыңыздар деген ғой. Той біткен, жаңағы бір апамыз пакет, аппақ пакет ұстап шығып баратса, асаба сөйлеп қалған ауыз: "Апа, ана пакетке не салып баратсыз?" деген ғой. Сосын барып әже айтады: "Әй, қараңға қарай, бұл пленге түскен немістер ғой" деп айтады дейді. Бір шапалап қойыңыздар, қадірменді ағайындар. Ассалаумағалейкум ағайындар, бәріңізде есен сау саумысыздар. Бұл тоймен баршаңызды құттықтаймын, шапалақты аямай ұрсаңыздар. Ал жүзімді сұрасам ұлы жүзден, ұлы жүздер бастайды ұлы сөзден. О ағайын, қаңлы үйсін болам, сөйлесем сөз қалмайды бізде ерден. Берекені тілеме көктен деген, бірлік мол тілесен көптен деген, есімді көбейдеп көбейсін деп, қойыпты әкем ұрпағы мол болсын деп. Бір шапалақ қойыңыздар, қадірменді ағайындар. Асабаның айтары бар ағайын, мұндай тойда үнсіз қалайын, қазақтың әрбір тойын басқаратын көбей асабалдарымыз мен боламын. Қадірменді ағайындар, әдеттен озбай, уақытты созбай, бәріміз тамақтан отырып отырыңыздар. Мынау салдың көтерілген қасықтың, ношының дыбыстарынан асабаның дауысы естілмей қалады-ау. Біз тыңдай алмай қалдық деп қорықпаңыздар, мен даусым жер тарапқа жетіп қадасымға бірақ жетеді. Ал енді
бар ма ақсақалсыз ағасыз, оның әрбір сөзді айтқан анасыз, сөз берейік қарияға төрдегі тағылымынан зор ғибрат табасыз. Осы жердегі бүгінгі тұсаукесер тойын ашуға, осы ортаға құрметпен үлкен апамыз Үрләшпен той иесі Әбді көкемізге сіздерді шапалақпен шаттандырып, той төріне аттандырып, келіңіз, ақ тілекке еріңіз. О адамдар ана керек адамға, анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптың қадер дананы, даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы. Апамыздың аппақ орамалынан айналайын, 70-ші жылдардың қыздары, 90-шы жылдардың 18 жасар қыздары, 2010 жылдардың үлгілі, инабатты, үлкен, өнегелі, келіндеріне үлгі тәрбие беріп өсірген әжесі. Bir шапалақ қойыңыздар шәкірті осы кісіге. Әбді көкеміз қайда? Әбді көкеміз. Құдайға емес, дұғаны аяқта келген кезде көрген сияқты қайда ішесіздер қой. Ал енді мынау тұсаукесер деген жалпы қазақтың бала ала жіппен өтіп, біреудің ала жібін аттамасын, жүрген ізі ақ болсын, жол қисық болса аяғы түзу болсын, әрқашан биіктерге самғасын, қол жетпейтін армандарға жеткізе берсін, ұзақ жолда ешқашанда сарқылмай, сол түзу жолдан таймасын деген ниетпен қазақтың дәстүрінің бірі болады. Осы тұсаукесерге өздеріңіздің ізгі ниеттеріңізді мен микрофонмен сөйлеп тұрмын. Ар жағымызда, оң жағымызда және сол жағымызда, қай жағымыздан да қарап тұрған періштелер құлағына наушник деп алып, апам мен адам не айтады екен, қазір тілектерін қабылдайын деп күтіп отыр. Bir шапалақ қойыңыздаршы, айтып бұл кісілер тоз айтпайды деп отыр. Құдайым, китайский шапалақ қойып, российский қойсаңыздаршы. Ой, рахмет. Сіз бастайсыз ба? Апам өзі не люби черный глаз, а люби синий глаз. Черный глаз опасно, наш синий глаз апашка прекрасно болып тұр ғой деп. Сіз бастайсыз ба? Анам бастайды. Алайын жер жаттан мына қуанышқа келіп отқан қадамдарың құтты болсын. Бірінші жастарымыз бар, құдашамыз бар, құдағиларымыз бар. Бәріне де мыңда бір рахмет. Осындай жолға сендер жастарыңда кәрімді бәрін жете беріңдер. Енді мынау қанатымның нұрғайшамның аузын ашып көрген дейді ғой қазақ. Бірінші қызығы мына Рауанның тойын бастайды батырмыз. Енді тұсаукесер бар, жүргені бар. Сонымен құтты болсын. Құдай ер азамат болсын, шешесінің, әжесінің сүйікті де сүйкімді баласы болсын, азамат болсын, елге қорған болсын. Не дейміз? Бәріне де осы той жұғысы болсын. Мен балама береміз сөзді. Ал құда жекжеттер, ағайындар, бүгінгі районның әдеп өмірге келгенде кісіне 1 жыл болды, туған күні. Екіншіден қарғама құтты болсын. Тұсаукесерде айтып жатқан мынау атадан келатқан дәстүр ғой. Тұсаукесер көк байрақ судың астында азамат болып шауып жүрсін. Аман есен жүре берсін енді. Жөнді шапалақ естімей жатыр ғой мына кісілерді. Соған қарағанда алыс ауылдан келгендер бар ғой. Қарны ашып келе жатқан. Аға просительно. Енді сіздер орындарыңызға, құтты орындарыңызға жайғасып отырыңыздар. Қадірменді ағайын, аспан бұлт болса да қабақтарыңызды бұлт, көңілдеріңізді күш тұтмасын. Түндей түн жұрттай жарқырап, бақыт құшағында, қуаныш етегінде еріп жүре беріңіздер. Қадірменді ағайындар, мынау тұсауы кесіп жатқан кішкентай батырымыз районның ата-апасы, ата-анасын ортаға сіздердің шапалақтарыңызбен осы ортаға шақырамыз. Қадірменді ағайындар, шапалақ ұрған кісілердің жүректеріне имансын, шапалақ ұрған кісілердің үйіне сига кірсін маған дәлдәр. This
қазақта мынау атаңның ұлы болма, адамның ұлы бол дейді. Мынау бүгінгі кішкентай сәбиіміздің тұсауы кесілгелі жатыр, күрмеуі шешілгелі жатыр. Үлкен болашағына қадам басқалы жатыр. Сол қадамды кішкентай бір адам басты. Қадірменді ағайындар, кішкентай сәбиіміздің өмір жолы ақ болсын, қуанышқа толы болсын, көзінен жас ақпасын, оның дәмін татпасын, батпақтарға батпасын, елін жұртын мақтасын, сүрінбесін әрдайым, осылаймен зарлайын, қыдыр болсын жолдасы, әрдайым қыдыр болдасын. Шапалақпен бір ұрып қойсаңыздар, тағы да бір ары қарай зәрет алып кете беремін ғой, мен тоқтамын. Қадірменді ағайындар, алыс ауыл арасын жақын қылған нағашым, ағайынның арасын тату қылған нағашым, ақ көңілдің баласын ақ қылған нағашым, ер жүректің баласын батыр қылған нағашым, нағашымның масылни жаңасын іздесең қайдан табасың. Нағашылар қош келдік, шапалақ қайда шапалақ. Осы ортаға сіздердің құрметтеріңізбен Раяның нағашы ата-апалары Макила апа, Амангелді Балкеш, Абиге Қуаныш, Өскен Арзангүл, Жамал Оразғали ханым, Құдай-ай, осы апаларымыздың мынау Алла бойына қуат, ойына шуақ берсін. Билемек түгіл анаяқтан жүріп келе жатқандардың өзі талғайындар қосылып келгендей болады ғой, қадірменді ағайындар. Бес көрсету, таныстыру, ар жағынан тілекпен продолжение дейді деп жалғастыру кімнің мойнында, кімнің қолында. Салт дәстүрінен аспағанбыз, салт дәстүрді құрметтегенбіз. Көпке үлгі болған қазақ халқының дәстүрлерінің бірі тұсаукесер. Райан атты кішкентай сәбилеріміздің немерелерінің тұсауы кесіліп жатыр. Ал енді ақ тілекті айтып, жалғастырып, бүгінгі тойға қуанышына ортақ екеніңізді бір дәлелдеп берсеңіздер. Bir шапалақ қойыңыздар, қадірменді ағайындар. Алымды көпшілік мына тұрғанның барлығы жаңағы кішкентай нағашылары. Тұрған Амангелді туған нағашысы, мен немересі боламын, немере тосқанмын, құда. Көпшілік қауым мына кішкентай балапанның ескі бол, құтты болсын, дені сау, өмір жасы ұзақ болып, құдағилар, отбасыларыңызда осындай әрдайым қызықшылық, дендеріңіз сау, өмірлі шөрлі, құдағи әсіресе. Мына немере көріп отырсыз, енді көбірек сүйіңіз, жасыңыз ұзақ болсын, елің сау болсын, барлықтарыңызға да отбасыларыңызға аманшылық, осындай той-томалақ көп болсын ағайын. Шапалақ қайда енді? Қымбатты бүгін тойға жиналған қауым, бүгінгі бәріміздің ортамызда болып жатқан той, басталып болып жатқан той құтты болсын. Бәрімізге қызықшылық әкелсін. Барлықтарыңыздың дендерің сау болып, уайымдарың жоқ болып, әрқашанда осындай қызықшылықта кездесе беріңіздер. Бүгін Рауан бірге толды. Рауан өмірге тай-тай басып, тұсау кесілді. Тұсау не? Адамы құтты болсын, адамына көл бітсін. Әке-шешесінің жақсы немересі болсын, немересі болып, үйіне ылғи қызықшылық әкелсін. Құдағилар, жегжет тұраттар. Құдағи әже, шөбіреміздің қызығы құтты болсын, бір жасқа толған. Бұл үлкен той деп, үлкен той бұл, бәрімізге ортақ той, бәріміз осыны ортақтасып өлектеп келіп отырмыз. Қызықшылық осылай бола берсін, осы той жете берек. Кішкентайдың өмір жасы ұзақ болсын, өмірде бақытты, еңбекте табысты болсын. Біздің жасымызды берсін, жолымызды берсін.
dağdağlar özgün altın Amangeli Balkeş nemerilerin ömrü uzak olsun, deri sağ olsun, her vakta dastarxanda rozayat olsun. Acayip sizlerden қуаныш әкеле берсін. Отбасыларыңызда әрдайым осындай қуаныш болсын. Құрметті құдадан кішкентайларыңыздың сау көздер тойы бір жасы құтты болсын, дені сау болсын. Осыны сіздер қызығын көріңіздер, ол бізде көрейік. Құдай соң қазақша жазсын. Амин есен болсын. Ассалаумағалейкум қойшыл қауым. Сау көздер тойларыңыз, қадамдарыңыз әрекет. Құтты болсын, немересін, шөбересін, шөпшек. Жасыңыз ұзақ болсын, немереңіздің де жасы ұзақ болсын. Қазақстанның жақсы белді бір азаматы болып шықсын. Алла денсаулығын ұзақ қылсын, өрістері бұлағына жалғысын, дәмей болсын. Алларыңыздағы тамақты алып отырмын. Даже сағаттың тойларыңыз құтты болсын, баланың басқан қадамы болсын. Қазақстанның белді азаматы болып, әке-шешесіне қызығын көрсетіңіздер, қызықтарына тоймаңыздар. Амангелді Балкеш, сендерге рахмет, сонау жерден шақырып, бізді құрметтеп жатқандарыңа. Балаларының әрқашан осындай қызығында кездесейік, осындай қызықшылықты барлық отбасына тілейміз. Орaka. Немерелердің айтып жатырlar, барлық жақсылық болсын, үйлеріңізде той болсын. Немерелердің шөбере көріңіздер, аман қарай келе беріңіздер. Тойларына қойылып, жақсы болсын. Келген көпшілік, Рояның атасы мен апасы, Амангелді Балкеш бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Дендерің сау болсын. Кішкентай азамат болсын, үлкен, әрқашанда осындай жақсылық берсін. Аман болсын. Құдай-ай, орамал таққан апайыма қарасам, Қытай фильмде бұл қанша жылдық сияқты болып тұрыспай құрсын. Бір шапалы қырып қойыңыздаршы, кәмде қадірменді ағайындар. Мынау қадірменді ағайындар бірде айтқан екен, немені тәттірегендер, немені сүймегендер, немені тәттірегендер, шөбере сүймегендер дейді. Құдай Алла Тағала немере шөбере, немене шөпшек, осындай кішкентай бұлдырлаған сәбилердің үні, ойыншықтардың сылдыры, үйлеріңізден босағаларыңызға шаңырақтан кетпесін деген ниетпен келесі дос кезегін тағы да сізге демей тұрып бір шапалақпен. Құдай-ай, сіздерге қарағанда кішкентай балдар жақсы шапалақ тұрып жатыр ма аяқта, кішкентай жастар аяқта. Дауыстар әдемі естіліп жатыр ғой. Ал енді мына құдағи, Нұрлаш құдағи, әбеке, Нұрғайша, мына жасап жатқан тұсаукесер, алғашқы қызықтарыңыз, немерелеріңіз тұсаукесері құтты болсын. Балаларыңыздың жасы ұзақ болсын, өмірі ұзақ болсын. Енді мынау тұсаукесер деген бесіктен бері шықпай жатқан біздің Раян тұсау кесіп жатыр. Осы Раянның тұсаукесеріне мен өзімнің бесігімді әкеп жатырмын, аналық парызымнан, ағайын туысқан көпшілік. Оны айып етпесіздер, қазір бұл жерде сөз сөйлеп болғаннан кейін бесік салу рәсімі өтеді. Содан кейін тұсаукесер болады. Мынау бала-шаға көбейе берсін, өсіп өне берсін, екі жағымызға да сыйлы, өнегелі немере болсын Раянымыз. Осы сіздердің де дастархандарыңызға мол бақыт, ұлы немере шөбере тілеймін. Мына жаңа сөйлеп жатқан, сонау Астанадан келген достарымыз біздің. Айжанның өкілі әке-шешелері, Жамал, Өскен, Ағзангүл деген. Бұл кісілер енді біреуісі Жаңатастан, біреуісі Астанадан келді. Қалғанын өздеріңіз де танисыздар. Жаңағы құда-құдағиларды құдалықта болған бәрі. Енді не айтамыз? Сонымен бірге мына біздің осы Раянымыздың мына әбекеңнің өмірінің жалғасының бір қамқоршы жалғыз әпкесі бар. Соған өзіміздің сыйымызды тапсыруға рұқсат етіңіздер, білімге. Рұқсат па? Басқа енді сый береміз деген кезде. Бәрін қойып, бүкіл назарымыз сізде болады. Шапалақ қайда, қадірменді ағайындар?
Üstüne torqa kiyгізіп, астына жорға мінгізіп, Құдаңда берген бақпата, басына болсын бақпата деген Құдайы не деген керемет. Анам нақсылер кәшіп шалумен көйлекпен шыққан еді, бастарында бөрік, үстінде шапан. Не деген сән келіп қалды, ақ орамал жол болмайды, тон болады деген, тон емес жол болады деген сияқты. Мынау қадірменді ағайындар, мынау тұсау кесер тойларыңыз тағы да құтты болсын деген ниетпен енді бесік таныстыру рәсімі сіздердің шапалақтарыңызбен. Бесікке бөлеп таныстыратын қайсыңыз? Арамын жасап, мынау қазақ әрқашанда өз ырымымен, дәстүрімен әлемді таңғалдырған халықпыз ғой. Микрофонды кімге берейін? Бесіктің енді баланы жүрген баланы бесікке салмаймыз, бірақ бесік жасау рәсімі деп айтып жатырмыз ғой жаңа. Мына екі апасы бесікке салсын енді. Енді қазақтың ырымыменен енді ырымын жасап бесікке салайық. Мен айтып, микрофон ұстап, ағайындар естіп отырса, қол шапалақ отырса, дәстүрмен ары қарай күнге сусындап, біздің дәстүріміз, тұсаукесеріміз бесікке баулу деген қандай екен бәрін бөлек құлақтар естіп отырса, қанық болып отырса, нұр үстіне нұр болар. Bir шапалақ қойыңыздаршы, қадірменді ағайындар. Қадірменді қонақтар, шапалақтарыңызбен шаттандырып, қуаныштарыңыздың қаншалықты дәрежеге шапалақпен білдіріп отырсаңыздар шәлге. Now
Апай, бұның аты жүр аяғым жүр. Жүр аяғым жүр, тағы да жүр сосын жүгір. Мақұл онда жүр аяғым жүр. Келіңіздер қайсыңыз? Жылдам қимылдасаңыз жасадамыз. 70-тен асқан кемпірді жамасыңдар, орындарыңнан тұра алмайсыңдар. Міне шырағым. Екінші, одан кейін жоқ киімдерден етем, мыналар не алатын екінші адам құдағи. Мінекей. Одан кейін коляска. Велосипед дей ме, коляска дей ме, кәні құдағи. Тағым. Келіндері, апкелерін недерін жоқ па, не шақырса жылдам болса. Сен осындай қызыққа жетіп. Одан кейін мынау неменеді? Стол дейді. Енді чемодан ашылады. Баланың киім кешегі дейді бұны. Келіңдер ал, қай келін келесіңдер? Зағилар, құдашалар келіңдер. Қой. Осы кімге теді екен? Құдағи өзіне бер. Спортивкасы, бас кие, қысқы етік, кроссовка, пижамасы, надо типа шалбар, носки, джинсовый тройкасы, посудасы, стоят, чемодан,